Елордада зорлық-зомбылыққа қарсы белсенді іс-қимылдың 16 күні атты халықаралық акциясының шеңберінде дөңгелек үстел өтті. Мақсат – халық арасында құқықтық түсіндіру жұмыстарын жүргізу. Шараға Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның мүшелері, сондай-ақ парламент депутаттары, Қазақстан Республикасы адам және бала құқықтары жөніндегі уәкілдер мен өзге ұйымдар басшылары қатысты. Бүгінгі дөңгелек үстел ол зорлық-зомбылыққа қарсы іс-шаралардың 16 күні халықаралық акциясының шеңберінде ұйымдастырылып отыр. Әйелдер және жанұялық демографиялық саясат жөніндегі комиссияның ұйымдастыруымен өткізіп жатыр. Бүгінгі таңда өте өзекті мәселелер көтерілуде. Олар болашақта осы мәселе бойынша халыққа құқықтық түсіндіру жұмыстарын жүргізу, оның арасында әрбір тараптың бүгінгі дөңгелек үстелге қатысып отырған ұстанымын жеткізу. Президентіміздің тапсырмасына сәйкес, біз бас прокуратурамен, ішкі істер министрлігімен және аманат фракциясының депутаттарымен бірге, ұлттық комиссиямен бірге балаларға қарсы жасалған зорлық-зомбылыққа және балалардың қауіпсіздігіне қатысты заң жобасын әзірледік. Себебі тек қана осылайша біз тұрмыстық зорлық-зомбылыққа және жалпы зорлық-зомбылыққа жол бермеу мәдениетін қалыптастырамыз.